Kazakistan Respublikası'nın Ultuk Müzeyinde Kılgalam ışındağı Kudret atlı köşpeli körme aşıldı. Ekspozisiyada Atrau oblıstık Şaymardan Sariyev atındağı Körkem Sure jene Koldanbalı Sändik Öner Müzeyinin korındağı keremet tuğındılar körünüs tapkan. Körmenin maksatı Kazakistan'ın beynelü önerimen medeni murasın Körkem Suret Müzeyinde toptastırılgan tuğındılar arkalı nasihattau. Şaymardan Sariyev atındağı Atrau oblıstık Öner Müzeyi 1992 yılı kurulgan. Алдымыздагы жылы 30 жылдыгын тойлайык деп жатırmız. Биздин корумузда 2000га жакын туундулар жыйнакталган. Казак кескиндемесинин классик сүрөтчүлөрүнүн жаухар туундулары биздин корумузда бар. Экспозиция түрлү чыгармачылык сипаттагы жана ар түрлү темпераментте сүрөтчүлөрдүн өз талантын күрдөлү жана көп кырлы техникада калай сүрөттөгөнүн айкын көрсөтөт. Осылайша көрмөгө келүүчүлөр ар түрлү кезеңдеги казакстандык чыгармачылык тулгалардын даму кезеңин көрө алат. Осы көрмөгө биздин музей корунан 65 туунду әкелинди. Мында айтап өтсөм, белгилүү кылкалам шеберлери КСРО кезиндеги сүрөтчүлөр, жалпы жергиликтүү сүрөтчүлөр, Абдырашид Сыдыханов, Шаймардан Сариев, Табылдым Мукат, Манарбек Даулетьяров, Садыр Карабай, Адылкайыр Жантасов секилди белгилүү сүрөтчүлөрдүн туундулары коюлду. Көрмөдөгү экспонаттар отандык кәсіби шеберлер деңгейинин жогору экенин аңгартты. Оган көз жеткизем деуші Елорда тургундары мен кала конактары үшін көрме есігі тамыз айынын соңына дейін ашық. Елордалык сүрөтчү Наталья Лигай жеке көрмөсүн өткөзбөк. Кылгалам шебери казирден кызуу дайындыкка кирискен. Айтуунча, экспозициядан онун 60-тан астам жумусун көрүүгө болот. Абстракт эле жумустар сериясын ана жана отбасы такырыбына арнамак. Вот сейчас период пандемии, да? Отбасында бірлік болса, жұмыста да барлығы жақсы болады. Бұл бір-бірімен тығыз байланыста. Мұны бәріміз осыған дейінде білдік әрине. Дегенмен қазір әсіресе пандемия уақытында осынау басты құндылықтарға аса мән беріп, қадырын түсініп жатқандаймыз. Сол себепті болар осы тақырыпқа ерекше көңілім ауып, суреттерім арқылы осы құндылықтарды жеткізгім келді. Кәсіби сүрөтчүлөрдүн арасында Наталья Лигайдын есімі кеңінен танымал. Ол бірнеше мәрте республикалық және халықаралық көрмелерге қатысқан. Айта кету керек, қылғалам шеберінің жұмыстары Ресей, Үндістан, Германия және Малайзия елдеріндегі жеке топтамаларда сақтаулы. Театрлардың көбінде балалар үйіп тамашалайтын туындылар жоқтың қасы. Бүлдіршіндердің сүйікті кейіпкерлері де аз. Осындай олқылықтың орнын толтыру мақсатында Шымкент қалалық қуыршақ және жасөспірімдер театры қаламгерлер арасында байқау жариялайды. Жас пен жанрға шектеу жоқ. Бастысы жыл соңына дейін автор өз туындысын театр әкімшілігіне жолдаса болғаны. Көркемдік кеңес мүшелері үздік шығармаларды таңдап, театрда сахналайтын болады. Оның негізгі мақсаты көрермен қазір қандай кейіпкерлерді көргісі келеді, қандай қойылымдар керексіз деп. Осыны көрерменмен ақылдаса отыра, тілдесе отыра жаңа бағыттағы Қазақстанның қуыршақ және жасөспірімдер театрының бағытын тапқымыз келеді. Осыған байланысты біз қатты жұмыстар жасап жатырмыз. Жақын күндері театр өзінің 39-шы маусымын ашады. Кішкентай көрермендерін қуантуға асық шығармашылық топ жасөспірімдерге арнап, Шекспирдің Гамлет атты туындысын сахналауды жоспарлап отыр. Сондықтан болар артистер демалсыз жұмыс істеп, жаңа маусымға қызу дайындық үстінде. Қойылымның тұсаукесері 24-26 тамыз аралығына жоспарланып отыр. Бұл жерде Гамлеттің бір әулеттің ішінде, бір патшалықтың ішінде болып жатқанын ғана емес, бұл жерде айтайын деген дүниесі ол емес, ол біздің патшалығымыз, біздің ақ ордамыз, ол біздің басымыз. Әр адамның басы өзінің ақ ордасы, өзінің патшалығы, соның ішінде болып жатқан ойлардың қақтығысы деп түсінсін. Өнер ордасы жасөспірімдерге арналған қойылымдардың сапасы мен санын арттыруды жоспарлап отыр. Ол үшін арнайы Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Ресей, Өзбекстан мемлекеттерінен режиссер мамандарды шақыртып, бірлесіп жұмыс істемек. Айта кетейік, бүгінде театр қоржынында 150-ден астам спектакль бар. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 20 тамыз күні «Зефирный Жора» спектаклі көрсетіледі. «Бункер» артбаспанасында 20 тамыз күні «Мертвый» атты сатиралық фантазия көрсетілмек.
21 Tamız günü Жас Сахна театрында «Там, где ветер живет» спектаклін көруге болады.